Өз ата-бабасына ескерткіш орнатуды әдетке айналдырғандардың әрекетіне тосқауыл қойылатын болды. Бір аймаққа ғана белгілі адамдарға ескерткіш қоюға жергілікті аномастика комиссиялары жол бермеу тиіс. Ал орынсыз шешімдерді республикалық комиссия тоқтатуы керек деді Қасым Жомарт Тоқаев. Сондай-ақ мемлекет басшысы кеңестік кезең қайраткерлеріне, соның ішінде жаппай қуғын-сүргінге тікелей қатысы бар адамдарға ескерткіш бюст орнату әлі де жалғасып келе жатқанын айтады. Егер ескерткіш орнатылған адамдарды зерттейтін болсақ, олар туралы деректер архив құжаттарында нақтыланбаған, тіпті мүлдем жоқ деді президент. Соңғы кезде бір аймаққа ғана белгілі адамдарға ескерткіш орнату сәнге айналды. Жергілікті аномастика комиссиялар бұған жол бермеуі тиіс. Орынсыз шешімдерге республикалық комиссия тосқауыл қою керек. Әркім өз бабасына ескерткіш қоя берсе, елде рушылдық, жершілдік белең алады.